биылғы жыл соңғы бірнеше жылдың ішінде қатты қуаңшылық жайлаған жылдарының бірі болды. Күннің тымысып кетуі, жауын-шашының аз болу, сондай-ақ орман қоры аумағындағы шөптің қурап кетуі салдарын жоғары дәрежедегі өрт қаупі орын алды. Жыл басынан бері мемлекеттік орман қорының аумағында 5806 гектар алқапта орман өрттерінің 640 оқиғасы болды. Орман өрттерінен келген шығын республика бойынша 531 миллион теңгені құрады. Орман өрттерінің барынша көп жерді қамтуына Павлодар, Ақмола және Қостанай облыстарында жол берілді. Павлодарда 1731 гектар, немесе республика бойынша өрттерінің жалпы көлемінің 30%, Ақмолада 1449 гектар, немесе 25%, және Қостанайда 1441 гектар, немесе 25% өрт болды. Үстіміздегі жылы республика бойынша ірі орман өрттерінің шығының негізгі себептері өткен жылдардағыдай ол дала өрттері және ауыл шаруашылығындағы аңыздық жерлердің жануы болды. Және орын алған барлық орман өрттерінің 76% құрады. Бұл ретте ауылдық округтердің әкімдіктерінің өрт сөндіру құралдарының болмауы да дала өрттерін дер кезінде ауыздықтауға мүмкіндік бере қоймайды. Осыған байланысты мен Владимир Карпович Башконың айтылған ұсынысын толық қолдаймын. Облыс әкімдіктері аудандар мен ауылдық округтердің материалдық техникалық базасын нығайту жөнінде шаралар қолдануы қажет. Орман шаруашылығы комитеті мен облыстар әкімдіктерінің орман мекемелеріне бар өртке қарсы техниканың мөлшері жеткіліксіз және нормативтік мөлшеріне тиісінше 74 және 63% құрайды. Орман шаруашылығы комитетінің табиғат қорғау мекемелері үшін республикалық бюджеттің есебінен 2011 жылы 369 миллион теңге сомаға техника мен жабдықтар сатып алынды. Сондай-ақ осы мақсатқа 2012 жылы 222 миллион теңге қаражат көзделген. Орман өрттерін жедел байқау үшін мемлекеттік орман қорының аумағында 200-ден астам өрт шолу мұнаралары орнатылып, оларда өрт қаупі бар маусым бойынша кезекшілік ұйымдастырылған. Дегенмен коммуналдық меншіктегі ормандар мекемелерінде бірқатар облыстарында соңғы жылдары бірде бір өрт шолу мұнарасы салынған емес. Трансшекаралық өрттермен күресу мәселесін шешу мақсатында Қазақстан Республикасы үкіметінің мен Ресей Федерациясы үкіметінің арасында шекара маңындағы аумақтарға орман және дала өрттерін алдын алу және сөндіру жөніндегі келісім жобасы әзірленді. Келісімге елбасының Мәскеуге сапары шеңберінде үстіміздегі жылы 9 қазанда, яғни бүгін қол қойылады. Что касается вопросов предотвращения наводнений, министерством ведется работа по систематическому мониторингу и сбору информации по объему наполнения и притоку воды в основные водохранилища республики. На возможно опасных участках под ведомственными водохозяйственными предприятиями создаются необходимые запасы строительных и других материалов, подготавливается необходимая техника и механизмы. Данные мероприятия будут завершены до 1 декабря текущего года. Вместе с тем, ежегодно в целях безаварийного пропуска паводковых вод через гидротехнические сооружения, проведения предупредительных мероприятий на участках бассейнов рек и принятия необходимых мер по предотвращению ущерба от их последствий, министерством создаются комиссии по предупреждениям и ликвидации чрезвычайных ситуаций на паводковый период. На сегодня все водоемы сработаны до минимального уровня, что позволяет проводить текущие ремонтно-восстановительные работы по подготовке водохранилищ к приему зимне-весенних паводковых вод. Что касается наполнения до полного проектного объема водохранилища Шардары, как предлагает министр по чрезвычайным ситуациям, необходимо отметить, что у водохранилища Шардары нет аварийного спуска. Возможность аварийного спуска воды. Весной в паводковый период возможен приход воды 2000 кубометров в секунду и на протяжении нескольких дней. В случае такого прихода воды и на полного проектного наполнения водохранилища создается очень опасная угроза разрушения плотины. Соответственно, в этих условиях пока не будет построено такой спуск воды, мы будем вынуждены держать в объеме 5 миллионов кубометров воды, при этом 5 миллиардов кубометров воды. При этом необходимо отметить, что и в прошлом году, и в этом году
сельхозтоваропроизводители Южно-Казахстанской и Кызылординской области не испытывали недостатка воды, и даже эта вода оставалась с излишком, что позволяет в последние годы получать очень хороший урожай. В этом году и по хлопку, и по рису мы идем на рекорд. Это связано все с достаточностью воды, и в этом смысле очень положительную роль играет строительство Коксарайского контррегулятора. Для тех гидроузлов и растительных систем, где требуются капитальные затраты, составляются дефектные акты, готовится проектно-сметная документация. По всем водохозяйственным объектам составлены графики планово-предупредительных работ, которые исполняются. Аналогичные работы ведутся по водохозяйственным объектам, находящимся в коммунальной собственности, с водоемами и растительными системами, находящимися в частной собственности, работает бассейновая инспекция министерства. В принципе, все вопросы решены. Есть определенные вопросы рабочие, которые мы хотели бы поставить на уровень правительства. Это передача на баланс Комитета по водным ресурсам Коксарайского контррегулятора. Это позволит более оперативно решать вопросы проведения паводкового периода. В настоящее время это водохранилище находится на балансе Министерства по чрезвычайным ситуациям. Я думаю, что это в рабочем порядке мы рассмотрим.